Елімізде жол құрылысына пайдаланып жүрген материалдардың дені өзімізде өндіріледі. Қазір бұл салада қарқынды жұмыс атқарылуда. Мәселен, биыл Батыс Еуропа, Батыс Қытай жобасының Алматы Қорғас учаскесінен басқа бөлігі түгел пайдалануға берілді. Сондай-ақ, Нұрлы жол бағдарламасы аясында жол құрылысына қатысты 12 ірі жоба қолға алынбақ. Нәтижесінде алдағы жылдары ел аумағы бойынша жалпы ұзындығы 7,4 мың шақырым болатын жол салынады. Елімізде жол құрылысына пайдаланып жүрген материалдардың дені өзімізде өндіріледі. Қазір бұл салада қарқынды жұмыс атқарылуда. Мәселен, биыл Батыс Еуропа, Батыс Қытай жобасының Алматы Қорғас учаскесінен басқа бөлігі түгел пайдалануға беріледі. Для поддержки наших экспортеров. Мемлекет басшысының тапсырмасымен қазақстандық экспорттаушыларды қолдауға 35 миллиард теңге бөлінбекші. Ақпан наурызда Түркменстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Моңғолия елдеріне барамыз. Бұл елдерге тауар экспорттаудың жаңа тетіктерін әзірледік. Сондай-ақ, биыл Новосібір мен Тегеранда да өкілдіктер құрылады.